Нұрдәулет, осы сен болға жаңа жылды қалай қарсы алсаң, солай жыл бойы өткізесің деген сөзге сенесің бе? Сенбеймін. Неге? Осы бар ғой, табалдырықты аттама, ана есікті керме, тізеңді тартпа деген бар ғой, сөздерге мүлдем сенбеймін. Неғып сенбейсің? Ол сен айтып тұрған ұрымдар ғой. Мен басқа әңгіме айтып отырмын. Осы жаңа жылды қалай қарсы аласың, сол жыл бойы солай өмір сүресің деген сөз айтып отырмын. Халық айтады да ол сөзді. Мен сенбеймін оған. Жоқ, сенбесем саған бір оқиға айтып берейін. Мен қарындасым. Осы Алматыда жаңа жыл қарсы аламын деп пойызға мінген ғой. Сөйтіп үлгермей жаңа жылды сағат 12-ні пойызда қарсы алады ғой. Сөйтіп жыл бітпей сол пойызда жаңа проводник бар ғой, сол проводникке күйеуге шығады. Той деген бар ғой, енді керемет болып өтті ғой. Той кәдімгі пойызда болды. Енді біз құдамыз ғой, құда болып, біз пойызға келдік. Құдалардың бәрін 7-ші, 8-ші, 9-ші вагонға жайғастырды. Жастарды 10, 11-ші вагонға жайғастырды. Енді той кәдімгі жаңағы вагон ресторан бар ғой, соның ішінде болды ғой. Енді той Қызылордада басталады деген. Бірақ енді қазақты білесің ғой, жиналамыз дегенше үйтіп Түркістанда бірақ басталды той. Түркістанда апамызға сөз берді, ол апамыз Шымкент дейтін сөйледі ғой. Сөйт енді Шымкентте сөйлеп болғаннан кейін Шымкентте үлкен ас келді, ол асты жедік те, енді билейін деп жатса қай жерде билейміз? Таразда билеп қалдық. Енді ана енді круг болып билей алмайсың ғой. Сөйт пойызда қазы сияқты тұрып алдық та бүйтіп қызыл өрікті биледік қой жаңағы пойызда. Енді керемет болды, не керек? Жаңағы Алматы бірге келдік те, той басталды таратты, Алматы екіде бәріміз қайттық қой. Мінекей. Сондықтан да құрметті достар, жаңа жылды қалай қарсы аласыздар? Солай жыл бойы өтеді. Сондықтан да жаңа жылда қазақша концерт бағдарламасын көріңіздер.